5 бөлім Ойрат қазақ сүлесі. Милади 1627 хижраның 1036 қоян жылы. Жазға салым. Барсаң сәлем айтабар айсан қызға, құласырдан дәмен бар тайсам мұзға. Жиембеттің арманын көкке кетті жаңғырғанын соғылып қайсар құзға. Боздадай бір жиембет кәрін арша, даусын жұтып беткейде қалың арша. Өралтайды көргенде қазақ ұлы қалай үнсіз қалады жаны болса. Алтын бесік ата жұрт алтай мынау, сен аңсаумен көкірек қартайдым ау. Бұлғанғанда сенің бұл орамалың, жетем қылып көнетіп шарқайды лау. Жаратқанға көрмеген сәжде қылып, тұрып сиіп төбеңнен талтайды жау. Айтуғанда бөрі болып көріп, бұлт болып еңіреп тарқаймын ау. Жетер едім өзіңе делбе болып, жан дертіме өралтай сен керегіп. Көшіп өтіп жатасың көзім жұмсам, өтпелі бір дәурендей дөңгеленіп. Қойыныңа түседі сыңғыр етіп, аққан жұлдыз алтын бір теңге болып. Аққайың жүр қарағай жетегінде, шыққан қыздай сейілге жеңге керіп. Төрге қонып гауһарай отырады, қырға көрік, қызға көрік еншілеп, ерге желіп. Шыңырау құс сыңсыйды шырайын алып, боз мойынды сұр үйрек көлге қонып. Құрқылтайда, күйкентай сақалтайда, сұрқылтайда, тұрымтай жағалтайда тау құдірет, бидай құс төресі, кез құйрықта әрине бар алтайда. Жарасады қандай құс жазғы қырға, сұңқылдайды торала қаздытымда. Жайқалады көгерген көк сынулар, көгалсынға қонақтап тәжді тырна. Құзға қонған қабырал қарқарадан, қауырсынын қарқара сантараған. Күміспенен шеңбері күмбезделген, арқалаған шаңырақ арқар әмән. Тарқамаған алтайда бір той бар ау, ақша бұлты мойнын алқалаған. Алқасы бар ақ бұлттан анашыңға, арзу болып арманда қаласыңда. Панасында саялап күдір құну, бұтақ мүйіз бұғызыр саласында. Тау өшкісі бақырып беткей көріп, аюлары ақырып кетпей меріп. Кетпей қонып жататын күн болар ма? Бұланы мен құланы шекпей жорық, балау салы сайына ордам орнап, бетегелі беліне беттей қонып. Ордаларым орнаған төскейінде, қалды дәурен қайтейін көшкейінде. Кәпір қалмақ алтайды жатыр жалмап, өш дейін бе не дейін, көш дейін бе. Жасы кетіп барады жанарымның, нартаулардың бөктерген мескейінде. Қойыныңа соңынан кіріп орыс, өліге сұс көрсетті тірге күш. Бүріне қос ұялар діңіне кіс, табылар ма өзіңдей ұлы қоныс. Шертті күнім жеткенше сен жата тұр, түні бейіш мекенім, күні кеніш. Қосар ұстап кідірді қазақ қолы, тап болғандай жәннатқа ғажап толы. Мазақ төлі алтайдың қайда қалмақ, келдер қазақ өралтай азаткері. Жәннат көгісі қылды мына қоныс, сәлден кейін болады тозақ төрі. Бақ бұйырды, алда тұр аңсаған бел, сапты елді сарнаумен шаршаған жел. Қамсыз елмет қалмақта, алдан шықты, самырсындай сап түзеп самсаған қол. Кетті дала құрттаған қиға айналып, кез құйрықтар төбеден шүйді айналып. Сыймайданы қойраттар көк жиекке, шымырлап тұр қазандай мыйдай жазып. Зыңылдап тұр жүйкежіп, сәл шыдасаң қазақ қалмақ қалардай шибайланып. Бақсы болжап, жеңерім пұттан ұсқап, қалмақтар тұр берет деп құт қоныспақ. Жаудың сырын білмекті есім кеше, сардарларға қойғанды нық табыстап. 70 мың қол дайын тұр өлісуге, тіл шын айтса әкелген тұтқа құстап. Қалмақтардың алтай тұр арт жағында, ұзын майырық су жатыр қапталында. Бел байлаған өліспей беріспеуге, соңғы кер жұғалғанша сақпанында. Шақта янды, қан кешер үзеңгіден, жаннан үміт, қос жақта үзер білем. Күпсерменен жізек топ судан өтті, кежеуілді айналды күзергіден. Тілдің айтқан дерегін растауда, бөлініпті жетіге түземгілең. Дүрілдеп тұр қанием туың мүлдем, сен қарқуар айдыннан қуым ділген. Шалқақтайды ересім қол алдында, тақымына алабел суын мінген. Бидарында ойнайды нұр шұғыла, жарқ-жұрқ етеді шекеде шарпы күлә. Күлдірлейді бек сауыт береңгілі, ашық күйген басына қырпыжыға. Оқсаулана береді торы сақта,
жатқақ жандар қорып тұр оны шаққа, алтын тұрман салыпты көннен құяр, садақ сирақ күпшек сан тобышаққа. Адырнадай керіліп мезе қасы, кеттесімнің қиялы кезең асып, жақсы нышан танытып Тұралтайдың ту байлаған ақ бұлттан еже басы. Естен шыққан алдағы нуғасы рет, күркілдейді үлектей шудасы жоқ, орда бидің алдына жеттеппенен айдын ала туыстап туғашы бет. Түсті құлап, боз бие ыршып барып. Сапарға құт садақа, қырсыққа жұт, сілтеп қалды қан кенет, бауыздау белгі, байрақдардың қолынан бұншықталып. Ыршып тамып қан жұқты ала туға, жел ду етті сәл ғана тыншып қалып. Хан тістеді жалынан боз биенің, сыпыраның ішіне қылшық малып. Өткен жел енді сәл сумаңдасын, таушымылдық уілдеп уғырғасын, барлығы да жақсырым, қан көріп тұр, орда биге баппенен туғандасын. Жел соққанда, біткендей гүлге қанат, қол шапақтап талпынды күнге қарап, бата тілеп ересім содан кейін, қолын жайды Ақсейіт бірге қарап. Құран оқып Ақсейіт күңіренсін, осы дауыс Алтайдың түбіненсін, тәбәрәк пен Ясин жеттөлігі, ендер уақтың құлаққа үні келсін. Жыны келсін, кәпірдің естігенде тебірен тау, жыла көл, шімірен шың, жан шыдаса ер шыдап, Ақшейіт боп, ту түбінде Ақсейіт тұрып өлсін. Көріненсін, сүймесе Құдай сөзін, жат дуалап ішінен ірген сұм, қосын туы болады пір қолында, жығалмайды жын зілі кімі келсін. Қолға алды енді билікті арқалып бір, дей алмаймын пір жүгін, тартады піл, басын ұрып алғартқа, оңға солға, бастады бір сәлден соң алқа зікір. Хақтың нұрын жүрекпен жанға шайған, қолдамасын қазақты Алла қайдан. Алтай шыңы еңіреп тебіренді жер тербенген, Аллаху Алла қайдан. Үрей ұша тыңдауда мұндар қалмақ, жүректерін кеткендей мұңзар қарнап, қарағайлар бүгіліп қиямда тұр, қазақ үнін әкетті шыңдар жалғап. Шыңдар даусын жаңғыртты бүкіл аспан, тау түндігін жел айтты түтіп ашқан. Қалмақ біткен қамыстай қалтырады, жаннан шайтан, бойынан құты қашқан. Бұлбұл біткен үн қосты бақтарынан, көккептерде қалдарынап қаққа бір ән, жатқа құран оқыды қафыз шынар, самырсынның самсаған саптарынан. Құрбақада ырғыды батпағынан, таспақада жылжыды соқпағынан. Жылан ғана тығылды тасасына, құзғын ғана бұл жырдан таппады мән. Қақта құлан кісінеп үнін қосты, жырын қосты сонаушың жақта қыран. Көк құлыды тіленіп, көк бөрі қан, дүрсілкінді бүйірі тоққа бұлан. Кірпіктерін гүлдердің шыққа малып, шықталағып бұлақтар көп қобыдан. Кек қарған жүздерін кілең сарбаз, құлай жаздап тұр қазір аттарынан. Бетбағы заң ырқынан босап сәтке, таптағы би, аттағы ер, тақтағы хан. Есімеді пендеге мұң шақпаған, қорқып жылап тұр деппен бұл соқтадан. Төңірегін алғандай құрсап құран, әлде жалын шалғандай тұмшап қалам. Бір Алладан басқаның бәрі безіп, жанын езіп қоймасы нұр сақтаған. Илаллалап есім тұр қол алдында, жұлдыздай жас жанардан бұршақтаған. Көздерінен тамшылап мөр қорғасын, көтерденді сарбаздар зордан басын. Бата берді Ақсейіт, зікірден соң пайғамбарға салауат жолданғасын. Тамсанғанда барыс бел, алыс бөктер, ыңыранды қапталда шарш көк көл. Сарбаздарды соғысқа сайлап жатыр, қолбасылар, жұртшыбек, шабышбектер. Кенет керней шығарды, ұлыған үн, қосылды оған шың кепшік, бұғығарын, дауылпаз тұр набатқа үнін қосып, сәкәкүлі селкілдеп, дұдығаның қан байқап тұр бәрінде таса қылмай. Үшкіл түзем, түзуге жасағынғай, масағындай мысалы жебе десең, найза десең қобылы башағындай. Қадалармын кеудеңе бүгін қалмақ, ант бұзғанды қойып бет қасам ұрмай. Қанның қазір осындай ой шамасы, қан бөбақпақ Алтайдың сай саласы. Көп ішінен айырып көз құрады, көп жұлдыздың ішінде ай шабасы. Майменесі жиенбет дүлдүледі, бұлбұл еді марғасқа майсарасы. Кей серігін өтейік сүгіреттеп, осалды бен қазақтың қайсағасы. Күттемеген тірлікте басқамы деп, қан жауса да жүздерін жасқары жоқ. Өскен кілең тағыдай өрде жортып, бөрісінді азуын тасқа білеп. Сал бұғыны таудағы таңдап атқан, бетін бұрмас кілжебе жанған оттан. Қайқы қара қан жұқпас болат құсап, шығады ойнап қырғыннан қанға батқан. Оқығандар, қабардар көне жырдан,
қара басы қан үшін неге құрбан, жерге ие, елінің иесі олар, қожа сағым деген бар төре нұрдан. Олжасы кем жері жоқ, есе төмен, осында тұрын нұр төкті неше түрің, Шыңғыс ханнан тараған алтын шынжыр, соңғы жағы Қасым мен Өсекеден. Айбар жасыр жері жоқ, есе бұғар, жастығымыз жандар ет төсегі ғар, Тәуекелдің тоғызы, Келім сұлтан, ұзын оқты онданның көшегі бар. Адырнасын арқардай аңыратқан, шыңда ұшқан құстатқан шаңырақтан, үйсіндегі Сүлеймен қырғыз тиес, Алатау бар әруақты қоңыраттан. Атқа заты өзі сай құралына, шауып өлген алаштың ұранына, қалмақ бүгін тап келді қазақ жаудың шүйдел аяқ көкшегір қыранына. Ошыбаймен жау басар осы жолы, айналады елінің ұранына. Жақын қайдан қашаннан жатқадай бар олжасын қақпенен таққа байлар, найзасының ұшына жау мінгізген Наймандағы қаранар қаптағай бар. Тағы қыран тобықты, алмасы зәр, қожа берген сарыдай қолбасы бар. Садырынан Найманның құдай берді, Қаракесек арғыннан олжашы бар. Қаракесек Бошанның қалыңынан, ер бай бөрі, шыңдағы олда шынар. Төрт батырдың сұсы бар бір басында, 40 түрлі шарғы бар шырғасында. Ер жалаңтөс, Алшынның ұлысбегі, жолбарыстай жолымбет тұрғасында. Садақкерлер, қылышкер найзагерлер, жауға басқан таңбасын тайға мөрлер. Байұлының бектері Ақымбет бар, Қалқаман мен Шоландай қайран ерлер. Жаудан жүзін көрмеген бұрыпкері, тақымында жүретін түрікпені, кілең бұздай кілшейіп мізбақпайды жебе таңба адайдың жігіттері. Белгілерден бегей бар кәрі шынар, көкнайзалы табынай арысы бар. Сәдуақас сақыдай аталықпен жезайырлы жаулының жарысы бар. Жақсылыққа қашаннан жаршы жырым, ерлер даңқын аспанға жайшы бүгін. Бұл ерлерді білген жоқ еділ сайын, қоңсы қырым көрген жоқ байсын ұрым. Шығу бәрін адақтап мүмкін емес, тауысарсың мадақтап қайсы бірін. Қанағат қып оқырман осыны да, үңілейік бабаның жосынына. Адырнадан су етер жебе құсап, тұрған мына назар сал қосыныңа. Қимылы таң, есімнің ісі дерек, ақыл сала бермейді кісіге көп. Істеп жүрген дұшпанға бұл да қара, әр түменді тұғзақтың түсі бөлек. Тұмар мойын тобышақ пырылдаған, тізгін сүзіп орынсыз ұрынбаған, тарпаң менен құланды будан қылып жасап кеткен пырақтың түрін бабаң. Айға қарап енесі буаз болып, күнге қарап келесі құлындаған. Құдай қолдап сейісті әруақ алқап, араласқан жері бар суын қаған. Зуылдаған үрейдей дұшпаныңның жүрегінің тұсынан суылдаған. Бір түменде тел шұбар шыңғармаған, бір түменде шаңқан көк кір қонбаған. Жез тұяқты жиренше бір түменде күміс тұяқ күреңше тіл жалмаған. Қой мойынды құла бар мінген қаған, ай мойынды ала бар жыннан жаман. Тобылғы мен торыға сын болмаған, туған түлік аяннан пір қолдаған. Жарасады бәрі де ерге мінген, қанаты мен құйрығы теңгерілген. Қаннан алып зың етер селебедей, шыңға барып шың етер керілген. Сермеуіңнен қалдырмас семсер сынды, тұяғымен тас тұнтап жер кемірген. Осыларға мінгенгіл абадан бар, шоқтықтары шоқыға барабар нар. Торғауытты нояндар бектерлі бек, бөктергілеп аймауыт абағамдар. Батыр баса бөктерген баданаңдал, қазір кешіп өтетін қараған бар. Жалаң қатты жас жігіт боладанғал, қаттау киген жөн сұра ағадан бар. Қызыл талға қынаған қызыл алмас, қия тартып жіберсең ізі қалмас. Жанабынан жан шығып кетпей тұрып, сағағынан алшадай үзілер бас. Сүйек қапқан ақсемсер шарайынаны еттей турап кетуден жүзі жанбас. Сарырғай шер қоспасын идінеге, қыран жемін көрмесе шүйлігеме. Танып тұр ол құрбанын сырлап салған, қандауыздан сайланған сыйлы жебе. Ексімі мен баураған мәңгі мені, ойда жүрген бұлда бір әңгімеді. Қол біледі ұстаған бұл қаруды, қылып өткен тән қамсау жан біледі. Қозы жауырын көкжендет, қылшанда тұр көбе бұзар қасалы әндігені. 12 тұтам шай жібек ала білек, тұр қалмақтың қайда деп жанды жері. Бедеріңді бейнелеп бер алмасам, күшіген жүн сай көзоқ аңды мені. Жанға қамсау бабамыз құрал алған, өлтірмейтін өлмейтін мұра қалған. Сұрап алған әркімнен сөзім емес,
кежім емес көр жерден құрап алған осы оқтардың барлығын бай өлкеде өз көзіммен көргенмін сұрағаннан. Бәрін түзу артық жүк бір ақынға емес, және ол ең басты мұратымда мүдіргенім емес түр кідіргенім, келмеп еді тез кіргім сұрапылға. Атқан жебе қайтпайды кірісіне, шегінерге тағдыр жоқ шығатынға, қыратында таулардың қалмады орын, мейірімге, ақылға, рақымға. Қолатында 6 айдың өткен іс бұл, болған іс бұл қалмақтың алатында. Бір-біріне қозғалды қол сүмеліп, түсер екен қаясы қалшы болып, пенделердің қылығын ерсі көріп, шыңмасынан қарайды паңсы белік, қоңсы қонып көктасқа бедірейген, таңданады күн салып талшыреніп, жұтыптың бай бір-бірін тоқтамайтын екі топан, кетердей жаншып обып, екі жақты соғыстың заңыменен жекпе-жекке шақырды жаршы желіп. Пір біледі содан соң қан біледі, сұм жұлдызға ойрат тұр қарсы келіп. Кімге дайбат бергені, кімге қайрат, қалмақ гу-гу туына сүлде байлап, ат ойнатып майданға шауып шықты, құланжалды құлаға мінген ойрат. Қағындыдан қарғыстың тисін доғы, көр алмаған дұшпанның күйсін көгі, неде болса отырмын осы жолы, ерлерімнің ісіне сүйсінгелі. Қаннан алқау алған соң пірден бата, ер Сүлеймен жөнелді үйсіндегі. Жол қашанда алаштың үлкеніне, тілмен қолда ішіңнен түйсін доны. Арыстандай астына тарпа бүктер, Сүлейменнің мінгені алпауыт кер, еңіреген қалмаққа өлім түлеп, адырнадай шіреніп тарталық кел. Айта жүрер әңгіме келешекте, айдын деді Сүлеймен не десекте. Сүлейменнің жанында құлал ойрат, мінген жандай боп қалды кересекке. Әдісшілін қапелде орап шаптал, өрілесті жеткенде керет қаптал, шөке түсіп қалды ойрат атматымен, тас төбеден ұрғанда шомақ шоқпар. Сүлейменді қазаққа қосқан бақты неше ғасыр біздің ел еске алмапты. Осыдан соң 5 рет майдан беріп жерсітетті қайранер 5 қалмақты. 6-шыда түс тауып батыраттан, жебесінен жоңғардың қапыдатқан, өз қанымен үлгерді дәрет алып, шейіттіктің шарты сол, ниеті қақтан. Солай өлу ерлердің арман екен, пірлер айтса үлгі алған 7 баптан, шатын атқан қайғы еді неде болса, қабырғасын қазақтың қақыратқан. Ер Алатау шықтенді майдан қойнап, арттан шығып найзасы сайған бойдақ, Алатауға бір қайрат қыла алмады, тайғандай бақ басынан ойранды ойрат. Деген бар деп ергезек үшке дейін, жекпе-жектер бол дермек түске дейін, 3-ші боп ортаға жары шықты, шықтыдағы істеді іштегі ойын, нояндарға атпасын арнап бұрып, жекпе-жекке шақырат сарнап тұрып, кегін алдым атаның дей береді, 7 жоңғар батырын жер қаптырып. Шаңдақ қылып барады жүрген жерін, кірген жерін сайгезоқ қарнап кіріп, шаңбақ қылып бірінің басын шапты, ақ бұлттай әруағы торлап тұрып. Жалғаны жоқ, сөз еді, ерсісі жоқ, шалдар айтат басыпты ер сұсы деп, шаңбақ басты байлапты қанжығаға, ел шөлтірген қалмақтың еншісі деп. Біткен істе мін бар ма аралғасын, қанды сүңгі жауына қадалғасын, бұдан әрі жарыны мақтай алман кіндігінен, сол шалдың жаралғасын. Болған осы, оңдесін терістесін, мейлі мұшқап бәзбіреу келіспесін, кеңіскесін бабамды жасыр алман балмен уын есімнің бөліскесін. Қоныстасын қумаған жан болыпты, құдайындай сыйлаған өрістесін, айбалтасын булатқан алтынменен, көп үстінен шулатқан періштесін. Жошты кенет екі жақ қарбаласып, кернейіні таулардан сарына басып, жекпе-жекте шыққан соң мерей өсіп, баратқандай алаштың әруағы асып. Бәрі істеде шынында алла жайлар, мен істедім деген тек пенде дой бар, қосындары көкжиек керіп тұрған, бұрынғыдай қалмақта қалмадай бар. Елеусіздеу бұншығын сілтеді қан, кірді шеттен ойратқа алғадайлар. Кіріп кетті ойратқа алғадайлар, күміс жыға алтыннан салған айдар. Састы қалмақ сатырлап мүйіздері, қаптап келіп қалғандай қандағайлар. 8 қырлы сұр найза, сүйек саржа, астарында ақ сирақ самдағай нар, шапқатарлап шөгеріп түйелерді көрсетпеген ересім алдан ойлар. Телшесінде кіл-шолақ атпа найза, еңсесінде дұшпанның самға бойнар, сартылдаған сақпаннан керүрлері, жүзден ажар қашырат жаннан айбар. Алтай ару үстінде қусын сыған, жібек көйлек секілді сусыр тұман, тұман бірақ жазыққа төгілмеді, ағын сәуле кеудеден қусын күмән. Сол тұманға кіріп ап, ағын шұғыл қалмақ торап баратыр ту сыртынан.
өзен беттен доп кетті шепті түріп. Жасын ойнап ашықта көкті тіліп, түскен жерін опыр бойып барады, 12 құрсау жезайыр отты күріп. Шеттен қарнап жөнелген, бастан жалмап алғадайға бет бұрды сасқан қалмақ. Қырбасында ересім алшиып тұр, қалықтаған баршындай аспан барлап. Баршын бүркіт аспанды барлап тұрып, сілтеп қалды бұншықты қармақ қылып. Қармақ қауып қалғанда жоңғар шортан бұлқындай бір құйрығын жан-жақ құрып. Үшкіл түзем сұр найза ойраттардың көкірегіне баратты зарлап кіріп. Әруақ алқап қазақты күртең серіп, бара жатыр қалмақты тілкем соғып. Бұлт еңселіп кенеттен иығына, Алтай тау ұраннан тұр теңселіп. Тесілемін сол ғасыр түнегіне, шишам сынып қалмағай білтем сөніп. Жеті түзем баспалап бірін-бірі кеулеп барады ойратты үлкер шерік. Қанба шаңба ылғанды есіл ауа, жауыз деген ерлерге осы дауа. Осы жолы ойраттың оңалмасы мәлім бола бастады бесін ауа. Төгілген қан гүлменен тасқа қорек, нұрмен шайып солғанды аспан әлек. Тау тұрғанмен қасында аспара көк, бұл ойында бас бұғар баспана жоқ. Екінді де белгілі болып еді, келмейтіні ойратқа басқа көмек. Шайқастыған тұрш олып асқақ көктен, шүрегейді тұйғындай жасқап тепкен, 30 мың қол ойратты барады орап, жыландының тауына тастап кеткен. Кенет ойрат бүлінді сырт жағынан, шыңғырысқан үн шықты ұрт жаныған. Ағыншы қол тиіпті таудан асып, салмаушы мет ұясын бұлтқа қыран. Бұлтқа салған ұясын қыран тепсе, құланыңда безбей ме күрт қағынан. Күрт қағынан жерген құлан қалмақ, бөр алғандай күй көшті түп таңынан. Осы мезет шу етті шың бұзар үн, шыңды бұзып өлгенді тұрғызар үн. Ағыншы қол әлегі аз болғандай, қазақ енді тігіпті күллі зәрін. Қызыл жалын сықылды 30 мың қол, келіп қапты тау беттен. Мұндыз ағын түзді жалын осылай жайпаушы еді. Аққанды айтып өледі жұлдыз әнін айтумен ағып келеді. Қандай қалқан жолыңа тұрғызарың, тұрғызатын қалмады қалқан денді. Мірдің оғы тигенде талқан болды, бақсыларға әлі де сеніп тұрған қара құлақ онтайшы аңтаң болды. Соғыс деуге, жоқ мұны деуге болмас. Жандай болды жолыққан жаумен алғаш, далдул жыртып сауытын сөгіп барады, ажыратып басынан кеуден алмас. Мына жақта мың ойрат барқыраған, ана жақта мың ойрат қорқыраған, ойратқаны сайларға сарқыраған, сарқылмаса болардай арты жаман. Жан қалмады қанына малтымаған, қан толқында жүзіп жүр жарты қалам. Қосын быт-жыт, баста жоқ, аяқта жоқ, жүзейтінін біле алмай қаяққа бет, жылап жүрген жоңғар көп жынын құсып, қару түгіл қолында таяқта жоқ. Аяппа кек, кез келсе құны кері, қазақ бекер жасымен бояппа бет. Тыңдамады зарлаған жанашырды, ұйықтап жатқан жыланды оятпа деп. Нықтап ұрды, қалмақты таптық сырды, күйреп түсті күбісі қақсып сырлы. Қарағұла шайнап тұр өз бармағын, бекер ертіп шықтым деп ақ сұқсырды. Қыз перзент ол, батырдың қарындасы, құрбан еді бұл үшін жарым жасы. Ештеңеге ақ сұқсыр тұр түсінбей, жанарында шар ойнап лағыл жасы. Қарап тұрып соғыстың алаңына, кеш қалғанын байқады Қарағұла, айналасы тептегі сопат бопты. Ие болар бір жан жоқ жарағына, ертөлесі еңіреп жылай береді, жабысып ап жыландай балағына. Жау көргенде қазақтай жауыз бармай, іс қылмайды Алласын ауыз қалмай, жәрдемдесіп Алласы қонтайшыда бары жатыр тығылар қауыз қалмай. Болып тұр бұл, бақсылар қолға түссе, иә Бұрхан бақши деп бауыздардай. Болған іске өзі де ғажап қалады. Бұл қорлықты көргенше тозақ қабат, қолғы елі кет алмай алжып тұрып, қалған екен ордасын қазақ қамап. Өрт шайқастың кеудеге табырғанда, ақылда дәт қалмады сабыр жанда, нояндары қояндай безіп кеткен бірі де жоқ, жоңғарда барұңғарда. Дәт қыла алмай қонтайшы ақылына, тастадатын жарасқан тақымына, ақ сұқсырды қорғамақ болып сосын кірдентіге жүгіріп шатырына. Ой-ойран боп отырды ақыл жасып, дәтке қуат құтылды батыр қашып. Ақ сұқсырды қармана берген шақта кіріп келді қазақтар шатырдашып. Бақта сорда келеді құдайымнан, мені бектер қайтармаң райымнан. Сәті келген бұл да бір дәурен еді, қалай сыртта қаламын бұл ойыннан. Қарғып мініп суынға таң асырған, адагүде безініп жанашырдан қойып кеткен хан есім, шайқастың да ең бір шырқау шағында аласұрған. Оңдауының кемі жоқ сапардалда, несібесі бар екен татарғанда,
шалқорақпен шапқандай сан дұшпанды аттандырды қолымен жаһаннамға. Батыр қашты безектеп боз көжекпен ордасына ойраттың тақалғанда. Өзінің де сол еді көздегені, бұлтылдайды батырдың боз көжегі, жәңгір жанның бір жауын азайтайын қолға дұшпан ілінген кезде деді. Бықпырт дейіп ойраттың тәмәмері, көрген күні ендігі қаран еді, батыр тайшы шарышқа тіке тартты, бауыр жаза бергенде алабелі. Жеткен білем шынымен, шығыңғыр шақ, үрей мұрсат бермейді-ау, жұлын құрсап, аждақадай өзенге қойып кетті, қуып жұтып жіберді жылым бір сәт. Күнде қонды сол сәтте ұясына, айылынды Алтайдың қиясына, қара бетін тарихтың жазу үшін қан қосылды шарыштың сиясына.